Сәлем, достар! Бүгін бізде қызықты тақырып soft skills пен hard skills деген сөз бұл. Hard skills бұл, яғни қатты дағдылар, қатты навыктарыңыз сіздің. Soft skills бұл жұмсақ навыктар, жұмсақ дағдылар. Қатты дағдылар, яғни бұл дағдының нақты өлшемі бар деген сөз. Өлшемі бар, және сіз осы дағдыларды басқа адамға үйрете аласыз. Басқа адамдарға көрсете аласыз. Ал жұмсақ дағдыларды, оның өлшемі болмайды. Себебі оны өмір бойы үйренуге болады. Сонымен қатар, оны басқа біреуге үйретуге болады. Бірақ оны үйреткен кезде ол бірден қатты дағдыға айналады. Итак, обо всем по порядку. Қатты дағдыларға не жатады? Мысалы, сізде жиһаз ИП-сі бар. Сіз жиһаз жасайтын мастерсіз. Жиһазды тым күшті, әдемі қылып жасайсыз. Просто профессиональный уровень ең жоғарғы. Бұл сіздің қатты дағдыңыз. Hard skills. Енді егер осы специалистің жұмсақ дағдысы болмаса, не болады? Оған біріншіден ешкім жазылмайды, оның товарын ешкім сатып алмайды, омен бизнесті ешкім жасағысы келмейді, себебі оның жұмсақ дағдысы жоқ. Жұмсақ дағдыға не жатады? Жұмсақ дағдыға дұрыс коммуникация, жақсы сервис, жақсы настроение, дополнительный білімдер, сонымен қатар шешім қабылдай білу, өз-өзіңді басқару, басқа адамдарды басқару, кризисті ситуацияда тез ойланып, тез бір шешімге келу, сонымен қатар позитивті таза ой, сіздің позитивті настроеніңіз, сезімталдық, кластылық, таза ниет, осының бәрі жұмсақ дағдыға жатады. Егер сіз, мысалы, денеге қатысты, жанға, ішкі дүниеге қатысты мамандықпен айналыссаңыз, сізге жұмсақ дағды бірінші очередь керек. Жұмсақ скиллстер бірінші очередь керек. Қандай мастерлер жатады бұған? Қандай профессиялар жатады? Бұл маникюр, шаштаразы, түрлі барбершоп, психологтар, коучтар, дәрігерлер, визажистер, косметологтар. Осы адамдардың бәрі біздің денемізге қатысы бар. Яғни денемізді ұстайды олар. Массажистер де жатады осы жерге, мануальный терапевттер, фитнес-тренерлер. Яғни, у кого есть доступ к телу, денеге доступ бар, сол кісілер, сол специалистер жұмсақ дағдыларды күшейту қажет. Мысалы, сізге клиент жазылған кезде, допустим, сіз массажист боп істесеңіз, сізге клиент жазылған кезде ол клиентпен дұрыс сөйлесу, сұрақтарына жауап беру, түсінбей қалған жерін түсіндіру. Мысалы, сіздің кабинетіңіздегі тазалығыңыз, уютный атмосфераңыз, комфортты болу, бұның бәрі жұмсақ дағдыға жатады. Сіздің қатты дағдыңыз бұл конкретный ісіңіз, профессионалдық ісіңіз. Сол массажды істей алу. Тек массажды істей алу бұл аз. Оған қоса сіздің клиентке деген сүйіспеншілігіңіз болу қажет. Клиентпен деген әңгімеміз дұрыс болу қажет. Сол кезде клиент 100% жұмысыңызға ырза болады. Және өзіңізді басқа адамдарға рекомендовать етеді. Сол сияқты маникюр, мысалы, маникюрде отырасыз, егер сіз маникюрлық мастер болсаңыз, сізге келген клиентпен дұрыс амандасу, сөйлесу, қолдарын былай қайта-қайта мұжып емес, аккуратно жасау, қайтқан кезде қоштасу, отырған кезде сүмірейіп, жаман настроениемен емес, жақсы оймен, таза оймен, жақсы настроениемен күтіп алу, осының бәрі жұмсақ дағдыға жатады. Егер осы жұмсақ дағдыларыңыз болмаса, тек профессионализм болса, сізге мастер ретінде ешкім келе алмайды. Себебі сізге сенбейді бұл адамдар. Түп санада
сразу сезіледі адамның басқа адамның қандай екенін, ол специалисттің сізге, специалисттің маған деген қатынасы қандай екенін, отношениесі қандай екенін. Ол бұның бәрі жұмсақ дағдыға жатады. Егер сұрақтарыңыз болса, осы тақырыпта, астына комментарийға жазсаңыздар болады. Маған консультацияға жазу үшін астында сілтеме бар, WhatsApp-қа және Instagram-ға. Сонымен қатар, видеоның, бір видеоның спонсоры болу деген рубриканы аштым жақында. Бұл не деген сөз? Сіз өзіңізде көптен бері жиналған сұрағыңыз болса, сол сұраққа жауапты таппай жүрсеңіз, бір видеоның спонсоры бола аласыз. Өзіңіздің сұрағыңызды жазып, сол сұраққа дейді 5-6 сөйлем описаниясын беріп, маған жібересіздер. Мен соны оқимын және өзімнің профессионалды жауабымды видео ретінде жіберемін. Видео ретінде осы YouTube-та көрсетемін. Бірақ сіздің аты жөніңіз, тұратын қалаңыз еш нәрсе айтылмайды. Тек сұраққа жауап. Сіздерге көрікті, әдемі күнді тілеймін. Келесі кездескенше сау болыңыздар.